Өскеменде мемлекеттік нұрлы көш бағдарламасымен үй алған тұрғындар баспаналарын тастап, көшіп кеткісі келіп жүр. Бірақ кетейін десе, ақша жоқ. Тұрғындардың баспанадан көшіп кеткісі келуінің басты себебі үйлердің мүлдем сапасыз салынғаны. Іргетасы дұрыс құйылмай, қабырғалар қағаздан құралған пәтерлер Алтайдың аязына төтеп бере алмайды, дейді мұндағылар. Мына жерін көретін болсаңыз, ар жақ бірақ түсіп кетті, алай былай қарай ойнап жатыр. Жанат Қазытай Қызылағаштағы апаттан соң 2011 жылы Өскеменде үй беріліп жатыр деп сол жақтағы әкімдіктің өкілдері айтқан соң келіп алып едім дейді. Қазіргі баспанасының кейпі мынау. Қабырғалары жарылып, іргетасы сөгіліп кеткен. Ал опырылып жатқан еденнің түрі мынау. Бассаң былқылдайды. Тіпті үй ішіндегі бір қабырға құлап қалған. Жалғыз бұл емес, 2011 жылы нұрлы көш бағдарламасымен салынған үйлерге қоныстанған елдің бәрі осы күйді кешіп отырғандарын айтып шағымданады. Үй өте жарамсыз. Өте қағаз үй, бұлайша айтқанда қағаз. Біз оны енді жамап, жасқап, біздің шамамыз жоқ жалпы халықтың. Сондықтан осы үйлерден бас тартамыз. Шыдамымыз таусылып, басқа амалымыз қалмады деген ел төрт талап қойып отыр. Заңбұзушылықтың көптігінен жалдамалы баспана деп жасалған келісімшартты бұзу, екінші бұл үйлердің барлығын апатты деп есептеп, тұрғын үй қорынан шығару. Электр жарығына кеткен шығын мен әлі төленбей тұрған қарыздарды өтеп беру. Өйткені жұқа үйдің кесірінен көп шығынға ұшырадық, дейді. Төртіншісі 2011 жылдан бергі жағдайларды толық зерттейтін арнайы комиссия құрғызу. Егер бұл талаптар шынымен орындалмаса, онда біздің билікке бірақ нәрсе қазіргі таңда действует. Ол жолды жабу. Алматы мен Өскемен, Семей Өскемен трассасын сол жерде шығып жабуға тура келеді. Ал әкімшілік қызметкерлері үй иелерімен кездесіп, нақты жоспарлармен таныстырмақ екен. Келесі жылы бізге жаңағы қаражат қарастырып жатырмыз. Сонымен қатар жаңағы жекешелендіру мәселесі де шешілетін болады. Сонымен қатар жекешелендіруге берілетін бұл үйлердің сапасына сай бағасын да арзандатпақ. Бірақ нақты қанша теңге болатыны әзірге белгісіз, тек жоспар ғана. Жан Болат, Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.